Қазақстан президенттігіне кандидат ретінде ұсынылған Бақыт Жаңабаев мемлекеттік тілден емтихан тапсырды. Үміткер жазба тапсырмасында экология бүгінгінің басты мәселесі тақырыбын таңдаған. Жұмыста стилистикалық, грамматикалық, пунктуациялық бірнеше қате жіберген. Комиссия мұны қанағаттанарлық деп бағалады. Екінші ауызша оқу тапсырмасында Міржақып Дулатұлының Оян қазақ шығармасынан үзінді оқыған. Сонымен қатар Бақыт Жаңабаев көпшілік алдында сөйлеу тапсырмасында бабалар аманаты тақырыбын таңдапты. Емтихан қорытындысы бойынша лингвистикалық комиссияның бір мүшесі қалыс қала отырып, үміткердің мемлекеттік тілді меңгергендігі туралы басым дауыспен шешім қабылданды. Ешқайсы бір қалыс қалуының себебі осы сіз қойған сұраққа жазба жұмыстың сапасына байланысты туындады. Әрине, жазба жұмыс жалпы алған кезде мәтіні сол тапсырмаға сәйкес талаптар түгел орындаған. Яғни, ойын жеткізе алған, тақырыпты аша алған, идеясын өзінің сол тақырыпқа қатысты идеясын алдымен айтып, сонан кейін неге осылай болып деген сұраққа жауап іздеп, аргументтерін түгел жазба мәтін түрінде сөйлемдермен безендіріп берген. Алайда, емле қателері болды.